Бүгін су шаруашылығы қызметкерлерінің күні. Су ресурстар және ирригация министрі Нұржан Нұржігітов сала мамандарын кәсіби мерекесімен құттықтады. Бұл салада Қазсушар, Нұра топтық су құбыры және жауапты министрліктің мамандарын қосқанда 10 мыңнан астам адам еңбек етеді. Су тасқыны салдарын жоюда осы сала қызметкерлері ерекше жұмылып жұмыс істеп жатыр. Мәселен, Ақтөбе облысында мәртөк бөгеті жөнделіп жатыр. Өткен ғасырдың соңында қолданысқа берілген гидротехникалық нысан әбден ескіріп, көктемгі тасқынға төтеп беруге қауқарсыз болып қалған еді. Жаңа тоған қарғын суды арнасына жиып, жаздың күні жан-жануар мен өсімдікке нәр болады. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Аққайың ауылы маңындағы мөртөк бөгетінің сыйымдылығы 235 мың текше метр. Соңғы жылдары жағасын су шайып, көктемгі тасқында төмендегі елді мекендерге қауіп төндіретін. Былтыр жобалық сметалық құжаттары дайындалып, жергепкен соң мердігер 34 жыл бұрын салынған су қоймасын жөндеуге кірісіп кетті. Биыл құбырларын жаңартып, қосымша арна қазуға бюджеттен 147 миллион теңге қаржы бөлінді. Бөгет толған жағдайда секундына 6 текше метр су жіберуге қауқарлы. Былтыр Мәртөк ауданында дәл осындай Қазан 2 гидротехникалық құрылғысы қалыпқа келтірілген еді. Нәтижесінде өзен бойындағы елді мекендер көктемгі тасқыннан дін аман қалды. Көктемде бізде енді біраз көмегін көрсетті. ГТС болғанының арқасында су енді қатты ағыс болмай, жаймен ағып, ауылда, екі ауылды қауіпі болған жоқ. Мөртөк ауданындағы тағы үш су қоймасын жөндеу қажет. Қазір мамандар тиісті жобалық сметалық құжаттарды әзірлеуге кіріскен. Жалпы өңірде биыл 15 гидротехникалық нысан қайта жарақталады. Олардың барлығын көктемгі тасқын кезінде сең бұзған. Жобалық сметалық құжаттамалары дайындалып, экспертизаға, сараптамаға жіберілді. Сараптама оң қорытындысын алғасын жұмыс бастауын алып, ағымдағы жылы барлық жұмыстар аяқтау жоспарға енгізіліп тұр. Барлығын алған кезде 4 миллиардтан астам қаражат бүгінгі таңда керек. Жергілікті билік өңірден тағы 4 су қойма салуды көздеп отыр. Құрылысы 2025-2027 жылдарға жоспарланған. Бөгеттердің су қоры шамамен 60 миллион текше метр болады. Бұл 2000 гектар алқапты суаруға мүмкіндік бермек. Мансұр Рысқожин, Айнадин Молдабеков, Айбек Даутов, Ақтөбе облысы, хабар.